Армысыздар, кезекті бірінші видео сабағымызды бастаймыз. Бірінші видео сабағымыздың тақырыбы аспаппен дайындалу барысы. Бұл жерде біз сабақты барынша қарапайым тілде, түсінікті тілде айтуға тырысамыз, түсіндіруге тырысамыз. Жалпы аспапты дайындық барысында қандай мақсатта дайындалу керек, қалай жоспарлау керектігін айтатын боламыз. Бірінші кезекте орындаушы таңдап алған шығарманың көлеміне, жалпы қиын жерлеріне байланысты, техникалық мүмкіншілігіне байланысты таңдап алу керек. Әр орындаушының өзінің жеке дара мүмкіндіктері бар. Әр орындаушының өзінің белгілі бір биоритмі бар, энергетикасы бар деген сияқты. Кейбіреулер таңертең жақсы жұмыс жасайды, болмаса кейбіреу кешке жақсы жұмыс жасайды, кейбіреу тіпті түнде жақсы жұмыс жасайды, жұмыс қабілеті деген сияқты. Соған орай біз уақытты да тиімді пайдалану, сосын адам өзінің энергиясын да тиімді пайдалану. Сонымен қатар мына шығарма орындау барысында бізге өзекті де ең бір үлкен мәселе, біз өзіміздің кемшіліктерімізді анализ жасау керекпіз. Сол қандай кемшіліктеріміз бар. Кейбіреуінде мысалы оң қолының техникасының жетіспей қалуы мүмкін, кейбіреуінде сол қол техникасы жетіспей қалуы мүмкін, кейбіреуінде дыбыс сапасы нашарлау болуы мүмкін, болмаса музыкалық жаңағы жеткізу әдіс тәсілдерін білмегендіктен сондай кемшіліктер болуы мүмкін. Осы кемшіліктерімізді біріншіден мұқият түрде анализ жасап аламыз. Маған техникалық шығарманы орындау үшін жылдам шығарманы алуға тура келеді. Сол жылдам шығармамен қалай жұмыс жасау барысын сіздерге алда түсіндіретін боламыз. Біз орындаушылар міндетті түрде дұрыс мақсат қоя білуіміз керек. Яғни ол қандай? Көп жағдайда оқушылар болсын, орындаушылар болсын, біз негізгі нәтижені ғана мақсат тұтамыз. Яғни белгілі бір емтиханға дайындалу, белгілі бір концертке, немесе тойға дайындалу, қандай да бір іс-шараға дайындалуды соған бағыттаймыз мақсатымызды. Ал дайындалу барысын жалпылама біз өтіп кетеміз. Яғни дайындық барысын біз түбегейлі жоспарламай, тек басты назарға нәтижені ғана аламыз. Бұл жерде біз орындаушы ретінде басты мақсатымыз, мысалы, дамуға басты мақсатты қою керекпіз. Шеберлігімізге, орындау шеберлігімізді қалай дамытуға болады. Соған біз мақсат қоюымыз керекпіз. Мысалы, лирикалық шығарма орындаған кезде дыбыс күшімізді, дыбыс сапасын жақсартуға мысалы ынталандыруымыз керек, соған жетуіміз керек. Ал егер техникалық жылдам шығармалар болса, оған оң қол мен сол қолдың техникасын сонымен жұмыс жасауға тырысуымыз керекпіз. Яғни біздің мақсатымыз процесте болу керек. Соны көбісі шатастырады, процеспен және нәтижені шатастырады. Егер процесс жұмыс барысы бізге өте қызықты да болса, әрине қиын болады, бірақ қызықты да болса, нәтиже ол міндетті түрде өзі келеді. Ал егер біз тек қана нәтижеге бағыттап отырсақ, сол емтихан тапсыра салу, болмаса баға алу салу сияқты, болмаса концертте ойнай салу, ол нәтиже барысындағы процесс қызық емес болса, онда ол нәтижемізде біздің белгілі бір жағдайда өзінің шынайы нәтижесін бермей жатады. Енді біз іске кіріспес бұрын қалай анализ жасаймыз, шығарманы неден бастаймыз? Сіздерге көрсете отырайын. Біз мысал ретінде Раздықтың Аңшының зары деген күйді алдық. Бұл жерде 3 парақ бар. Визуалды түрде біз 3 парақтың 4 бөлікке бөлдік, яғни тақырыптар бойынша 1-ші бөлім, 2-ші бөлім, 3-ші бөлім, 4 бөлікке бөлдік. 1-ші бөлім қызыл сызықпен қоршалған. Бұл жерде негізгі тема басталады, және 2-ші бөлімге дейін жалғасады. 2-ші бөлім жасыл қоршаумен қоршалған. Бұл жерде басқа бұрауда орындағандықтан бұны 2-ші бөлімге жатқыздық. Яғни визуалды түрде біз бөліктерге бөлдік. Кейін 3-ші бөлім ол қызғылтым бояумен боялған, қоршалған. Бұл жерде біз сағаны алдық. Соль дыбысынан басталады. Енді сол үшін теманың арасы сәл өзгеше болғандықтан біз сол өзгеше темаларды бөліп, сол 3-ші бөлімге сағаны кіргіздік. Және 4-ші бөлім, бұл жерде яғни реприза, қайталау бөлімі, 1-шінің бөлімінің элементтерін қайталап, ең соңында қорытынды тема кетеді. Визуалды түрде біз яғни шығарманы 4 бөлікке бөліп алдық. Бұл не үшін керек? Бұл бізге
дайындалуға қолайлы болу үшін. Мысалы сіздер пазл деген бар, иә, пазлды жеке құрастырған кезде тұтас бір картина шығады. Бұл жерде де тура сондай, біз жекеге бөліп аламыз. Сол жекенің ішінде тағы да жеке сөйлемдерге бөлеміз. Сол сөйлемдермен жұмыс жасай отыра, кейін біз нәтиже тұтастыққа барамыз. Яғни жекеден тұтастыққа. Көбінесе біз дайындалған кезде оқушыларды байқаймын, басынан аяқ дайындала береді. Басынан бастап аяғына дейін ойнай береді. Яғни бұларда тұтастыққа көбіне асығыстық қой енді. Тез нәтижеге жетсем, тез жаттасам екен дейді, тез дайындалсам екен дейді. Соның барысында ұсақ элементтер қалып қойып жатады. Сол ұсақ элементтерге баса назар аудару керек. Яғни сфокусировка дейді ғой, зейін жеке элементтерге бағытталып, сомен жұмыс жасалу керек. Сонда тұтас шығарманың сапалылығы шығады. Сол үшін біз осындай бөлікке бөлу әдісіне көшеміз. Сіздерге тапсырма, әрбір ойнайтын шығармаларыңызға осындай жүйеде визуалды түрде, яғни распечаткадан шығарып алып, бояп, сызып, яғни визуалды түрде көру керек. Мынау бірінші бөлім, мынау екінші бөлім, мынау үшінші бөлім деп. Солай бөліп алсаңыздар. Бұл сіздерге тапсырма. Кейін осы бөлгеннен кейін сол бөліктермен қалай дайындалу әдістерін қазір көрсететін боламын. Екінші әдіс. Біз шығарманы толық бөліктерге бөлгеннен кейін енді бұған біз уақыт шектеулігін қоямыз. Мысалы, бір шығарманы бір айдың ішінде орындап бітіру керек, емтиханға, болмаса концерттерге. Кейде 3 шығарманы бір айдың ішінде орындап бітіру керек. Сол үшін біз лимит дейді, яғни уақыт шектеуін қойып аламыз. Уақыт шектеу, мысалы, бір айдың ішінде 1 қарашадан бастап 30 қарашаға дейін соған қойып алғаннан кейін, енді бұл шығармаға қанша уақыт бөлеміз? Кейбіреуінің жұмыстары бар, оқуы бар, сабақтары бар деген сияқты әртүрлі жағдайлар болады. Сол кезде, мысалы, дайындыққа уақыт бөлу өте маңызды. Біз қай кезде болмасын, қай кезде боспыз, сол кезде ойнай саламыз. Көбісі сондай. Жоспарсыз, логикасыз түрде. Кеш болса, кешке ойнай саламыз, таңертең болса, таңертең. Бұл шығарма жүйелі түрде дайындықты қажет етеді. Сол үшін біз белгілі бір уақытты белгілеп қоямыз. Мысалы, бір айда 4 апта болса, 4 аптада, бір аптада 7 күн бар. Осы 7 күннің ішінде қай уақытта сізде уақыт бөлуге дайынсыз? Мысалы, 7 күн ішінде бір аптаның 3 күнін алсаңыздар, бір аптада 3 күн дайындалсаңыздар, 4 аптада, яғни 12 күн, 12 сағат болады сіздерде, 3-ті 4-ке өткенде 12 болады, 12 сағат. Енді осы 12 сағаттың ішіне жаңағы бөліктерімізді кіргіземіз. Енді 1 сағаттың ішіне, 1 аптаның ішіне бірінші бөліммен дайындаламыз. Екінші аптаның ішіне екінші бөліммен дайындаламыз. Үшінші аптаға үшінші бөлім, төртінші аптаға төртінші бөлім. Бірінші бөлімде жаңағы не дайындаламыз? Текстін дайындаламыз, интонациясын дайындаламыз, содан кейін дыбыс күшімен дайындаламыз. Және де тағы да қандай мәселелер бар? Техникалық мүмкіншіліктер жетпей жатса, соған уақыт бөлеміз. Толық бірінші бөлімді бір аптаға кіргіземіз. Екінші бөлімге тиіспейміз. Себебі сфокусировка дейді ғой. Зейін дейді ғой, сол нақты түрде бірінші бөлімге ғана тұрақталу керек. Оны сапалы түрде дайындалып болғаннан кейін барып, екінші аптада екінші бөлімге кірісеміз. Бұл не үшін қажет? Көбісі барлығын тездеткісі келеді процесті, асығыстық жасап. Біріншісін дайындалдым ғой, енді екіншісін тездетіп дайындалайын, болмаса үшіншіге көшейін деп асығыстықтың кесірінен біздің нәтижеміз де сондай кемшіліктерге толы болып тұрады. Негізгі мәселелерді шешіп алмай. Осы мәселеге көңіл бөлесіздер. Жаңа сіздерге теориялық тұрғыда жаңағы шығарманы қалай бөлу керектігін түсіндіріп айта кеттім. Енді сіздерге бөлім бойынша көрсетейін, қандай бөлім қайсы музыкаға сәйкес келеді. Бірінші бөлім, мысалы, Раздықтың аңшылының зары деген күйінде бірінші бөлімге мынаны кіргіздік. Бұл бірінші бөлім. Бұл жерде біз, яғни былай қарасаң оңай, бір апта бұл жерде не дайындаламыз деген кезде, яғни
шек пен шектің арасын өте таза ойнауымыз керекпіз. Көбісі ойнаған кезде қалай болса салғырт түрде шектен шекке тию, таза емес ойнайды да, соған мән береміз. Яғни дыбыс тұнық әрі таза шығу үшін осы жеке дайындаламыз. Және дыбыс күшімен дайындаламыз. Яғни дыбыс күші сол үш нотаға ғана дыбыс күшін белгілейміз, қалғанына күшті босатамыз. Осы дыбыс күшімен дайындалған кезде осының көбісі ескермей жатады. Бір қарағанда тек нотамен ойнауға оңай сияқты болғанмен, дыбыс күшін қай жерге қолданамыз және дыбыс күшін қай жерде әсер етеміз, осыған өте мән беру керек. Мына жерде осы бұрауда үтір нүктесі бар, яғни ми дыбысына және ре дыбысына сәл үтір қоямыз, яғни. Көбісі бұлай нота бойынша ойнаған кезде бұлай ойнай салады. Деп лақтырып тастай салады, я? Бұл жерде де дыбыс күшін дұрыс меңгермегендіктен осы мәселелер көптей кездесіп жатады енді орындаушыларда. Енді біз сол белгіленген уақыт 1 сағат дедік. Сол 1 сағатта не дайындаймыз? Біріншіден 1 сағаттың ішінде 60 минут бар. 60 минуттың енді өздеріңіздің жаңағы мүмкіндіктеріне байланысты жеке уақыт шектеулігін қойып аласыздар. Жарты сағат мысалы текстке көңіл бөлесіздер, я, мысалы. Текст жаттап болғаннан кейін енді сол интонацияға көңіл бөлесіздер, я. Толық интонацияға көңіл бөлесіздер, содан кейін барып ұсақ техникаларға көңіл бөлесіздер. Яғни 1 сағат бойы тек осы бір кішкентай бөлікпен ғана дайындаласыздар. Келесі күнде солай екінші сағат күні сол бірінші бөлімге дайындаласыздар. Бұл енді түсінікті деп ойлаймын. Жалпы бұл жердегі мақсат негізгі зейінді тұрақты түрде жеке дара жаңағы бөліктерге аудару. Осы арқылы біз біраз кемшіліктермен шешіп аламыз, кемшіліктерімізді шешіп аламыз. Негізгі мақсат осы дайындықта. Енді біз метрономмен қалай дайындаламыз? Күрделі шығармаларды орындаған кезде, ұсақ техникаларды дайындаған кезде міндетті түрде метрономмен дайындаламыз, я? Көп жағдайда біз метрономды жаңағы скрипачтар, болмаса скрипкашылар, фортепианода ойнайтындар ғана дайындалады деп сондай түсінік қалыптасқан. Бізге негізі орындау барысында техникамызды дамыту үшін сол әдіс өте қажет. Мысалы, жай темпті ойнаймыз. Яғни дыбысты толық тұрақтап аламыз. Кейін сол метрономмен жылдамдықты көбейтеміз, я? Одан да жылдам ойнаймыз. Мысалы, я, одан кейін тағы да жылдамдықты жоғарылатамыз. Одан да жылдам, ең запасын темп дейді, яғни одан да жылдамдығы. Одан да енді шамаларыңыз жетсе, одан да жылдамдықты жоғарылатуға болады, дейм. Бұл ең жылдамдыққа жеткеннен кейін өздеріңіздің шамаларыңызға қарай. Және осыны тағы да қайтадан жай темпке түсіресіздер. Яғни цикл. Сосын қайттан тура қайталайсыздар. Орташа темп, жылдам темп, ең жоғары темп, одан да жоғары темп. Сол циклды бірнеше рет, 10 рет, 15 рет қайталайсыздар. Тура сол бөлігін.
циклды бірнеше рет қайталағаннан кейін бұл саусақта, қолда, яғни бұлшықет те өзін жаттыға бергеннен кейін соған бейімделе бастайды. Сол үшін сол әдіспен дайындаласыздар. Көбісі бір-ақ рет ойнайды, жаңағы бір-ақ қана темпте ойнайды. Болды, сол темпте ғана ойнай береді. Негізі әртүрлі темпте ойнау керек, циклды қайталай беру керек, яғни 30 рет ойнайсыздар ма, 40 рет ойнайсыздар ма, неғұрлым көп рет ойнасаңыздар, солай беки түседі. Тек сол жерді ғана дайындаласыздар. Егер бір айда сіздер 3 шығарма не күй шығару қажет болса, кейде 3 шығарма болады, кейде 4 шығарма болады. Яғни біз бір шығармаға 12 сағат бөлсек, яғни 12-ні 3-ке көбейтсек, 3 шығармаға бізде 36 сағат болады. Яғни бір айда бізде 36 сағат 3 шығармаға кетеді екен. Енді сол 36 сағатымызды біз 4 аптаға бөлетін болсақ, яғни 9 сағат шығады екен. Яғни аптасына 9 сағат бөлесіздер 3 шығарма үшін. 9 сағатты енді 3 күнге бөлсеңіздер 3 сағат шығады екен. Сонда әр күні сіздер 3 сағаттан дайындалу керек екенсіздер, 3 реттен. 9 сағатты егер 4 күнге бөлетін болса, кейбіреу мысалы бір аптада 4 күн дайындалам дейтін болса, онда 2 сағат 25 минуттан керек екен. Егер 9 сағатты 5 күнге 5 күн дайындалам десеңіздер, уақыттарыңыз болып жатса, 1 сағат 8 минуттан бөлінеді екен. Яғни бұл математикалық процесс, уақыт бөлуде бұл өте бір, яғни тыңғылықты жұмыс. Бұны жазбаша түрде бұндай жоспарлау не үшін қажет? Бұл бізге қандай пайда келеді? Біріншіден, орындаушы өз уақытын жоспарлайды. Екіншіден, әр дайындықта белгіленген міндеттемеге ғана назар аударып дайындаласыздар. Жаңағы зейінді белгілі бір міндетпен белгілі шектеулі уақытқа сыйдыру арқылы сіздер зейінді тұрақтап үйренесіздер. Үшіншіден, тұрақты зейінмен дайындалу әдетке айнала бастайды. Яғни бұл әдетке айналады. Себебі көп жағдайда орындаушы дайындық бастарда қай шығармадан бастап дайындалу, не дайындалу, немен дайындалу, қай бөлігінен бастап дайындалу сияқты мәселелерге тап болып жатады. Яғни жүйесіз дайындыққа тап болады. Ал жүйесіз дайындық тиянақты нақты нәтижеге апармайды. Сондықтан орындаушылық болсын, әншілік өнер болсын, жалпы кез келген саладағы дайындық болсын, тек саналы жүйелі дайындықпен ғана өз нәтижесін, өз жемісін береді. Ондай дайындық орындаушыны қанағаттандырады, яғни өзде жігерлендіреді, сосын шабыттанады, және ары қарай дамуға деген үлкен бір сондай құлшыныс болады. Бұл жерде біз басты мақсатымыз, мақсат қоямыз, жоспарлаймыз, уақытты жоспарлаймыз, яғни шығарманы бөліктерге бөлеміз, шығарманың ішіндегі әртүрлі техникалық қиын жерлерін бөліп аламыз, соған бөліп аламыз. Яғни тек қана қазір біз тек жоспарладық, жалпы жобаладық, жоспарладық деген сияқты. Осы бойынша сіздерге тапсырма, әрбір шығармаларыңызды мұқият түрде отырып, тыңғылықты түрде жоспарлайсыздар. Қанша уақыт кетеді, қай жерін бөлу керек, барлығын сызып, кәдімгідей схема жасап, өздеріңіздің еріктеріңіз бойынша солай жасап шығарасыздар. Бұл сіздерге тапсырма. Енді бұл жерде басты сыншы өздеріңіз, сіздер қалай жұмыс жасап жатсыздар, дайындық барыстарыңыз қалай өтіп жатыр, оны тек өздеріңіз ғана баға бере аласыздар. Енді осы пайдалы ақпараттармен бөлістік сіздермен дайындалу барысындағы, жоспарлы барысындағы. Енді сіздерге пайдалы болады деген сенімдемін.